Абай облысы әнжермен сайлауға ерекше дайындалған екен. Ал енді Жамбыл облысында 700 мыңға жуық азамат кезектен тыс президент сайлауына дауыс берді. Қазір аймақтағы 490 сайлау учаскесінде санақ жүріп жатыр. Оның 368-і ауылдарда орналасқан. Алыстағы ағайын саяси науқанда қаншалықты белсенділік танытты. Мерей Баят айтып берсін. Жамбыл облысында елді мекен тұрғындары президент сайлауына белсенді қатысты. Аса ауылындағы нөмірі 166-шы сайлау учаскесінде 2800 тұрғын тіркелген болса, оның 90%-дан астамы дауыс берді. Өз таңдауын жасаған 8000 сайлаушының жасы 80-нен асқан. Айта кетерлігі, облыстағы ең егде жастағы кейуана осы ауылда тұрады. 112 жастағы Күлбарам Сүгірова ел болашағына бей-жай қарамайтындардың бірі. Бұл жолы жылжымалы сайлау жәшігімен үйінде дауыс берді. Сонымен қатар отасханына 55 жыл болған 77 жастағы Рахымбек Жапаров та серігімен келді. Мына жастардың келешегі үшін, еліміздің келешегі үшін, халқымыздың келешегі үшін мына жаңарған Қазақстанда, жаңа Қазақстанға жаңа президент мына болашаққа бастайтын жақсылық, жақсы экономикамыз көтеріп, халқымыздың жағдайын жасайтын лайықты кандидатқа дауыс беру үшін келдік. Облыстағы сайлау учаскелеріне жастардың көп келіп жатқанын айта кету керек. Облыс бойынша 10 мыңнан аса тұрғын алғаш рет қатысты. Солардың қатарында егіздер Нұрбол мен Ербол да бар. Өнерлі жастар бос уақытында той басқарып, мерекелік шаралар жүргізеді. Екеуі де студент, болашақ IT мамандары. Олар ағалы інілі болғанмен әрқайсысы өзі шешім қабылдады. Таңдауын жасады. Ұлтаны болмай ұлтымның, осақтамаған тұлдым, қолы болмаған құлқымнан, пейілі қымбат жұртымнан, мен қазақтың ұлымын. Жамбыл ауданында 35 сайлау учаскесі, 249 сайлау комиссиялары жұмыстарын таңғы сағат 7-ден бастады. Аудан бойынша 35 учаскеде 51839 сайлаушы тіркелген. Сайлаушылар тізіміне 35 сайлау учаскелерде ешқандай заң бұзушылық орын алған жоқ. Жамбыл облысында 716 мың сайлаушы тіркелген, жалпы 493 сайлау учаскесі болса, оның 21-і жабық учаскелер. Ал ондағы заңдылықтың сақталуын 1500-ға жуық жергілікті және халықаралық бақылаушылар бақылады. Қазір бюллетендер саналып жатыр. Мерей Баят, Бақытжан Бапаев, Руслан Ахатіл.